Оралда еріктілер есірткі сататындармен білек тұрып күресуге кіріскен. Олар нашақорлыққа қарсы күрес акциясына белсене араласып жатыр. Көпқабатты тұрғын үйлердің қабырғасына жазылған есірткі саудасына қатысты құпия жазуларды жаппай өшіруді қолға алған. Өйткені шаһар көшелерінде мұндай жарнамадан көз сүрінеді. Есірткінің онлайн саудасын тоқтату мүмкін бе? Кімдер усатып жүр? Өңірдегі тілшіміз біліп көрді. Бұл қаланың ескі шағын ауданы. Волонтерлер акцияны осы аумақтан бастады. Себебі мұндағы әрбір көпқабатты үйдің қабырғасы мен кіре берісінде есірткі жарнамасы менмұндалап тұр. Еріктілер оларға қара түсті бояу шашып жатыр. Көбінесе ескі үйлерде болады. Яғни жаңағы шашылып жатқан подъездерде де болып қалуы мүмкін. Қаламызда дейтін біздің нашақорлыққа қарсы айлық жүріп жатыр. Сол айлыққа байланысты дәл осындай шараларымызды ұйымдастырып жатырмыз. Күніге шығып әр жаңағы үйлердің жаңа осындай көлік тұрақтарының, көлік қоятын жаңа гараждардың барлық суреттерін кетіріп жатырмыз. Есірткі жарнамасы жеткіншектердің санасына едәуір кесірін тигізіп жатыр дейді мамандар. Өйткені еріткіш заттарды заңсыз сату және сақтаумен айналысқандар қатарында кәмелет жасқа толмағандар жиі кездеседі екен. Биылдың өзінде облыста есірткі қылмысына қатысты 129 дерек тіркелсе, қолға түскен күдіктілер ішінде жасөспірімдер де бар. Облыс аумағы бойынша 2 кәмелетке толмағандарға қатысты қылмыстық істер келді. Олар бірінші факт заңсыз сату бойынша, екіншісі бізде есірткі затын сақтау бойынша. Ол бойынша қазір бізде қылмыстық істер тергелуде. Жыл басынан бері қарай сот сараптамасының қорытындысына сай облыс аумағында есірткінің 21 килограмнан аса көлемі тәркіленді. Бұл акцияға 20-ден астам волонтер атсалысып жатыр. Қоғамға кері әсерін тигізіп жатқан есірткі айналымына бейжай қарай алмаймыз дейді еріктілер. Еркебұлан Смадияров, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, хабар Урал.